Мамандық таңдау келешекті таңдау. Бұл өмірдегі күрделі шешімнің бірі. Дұрыс мамандықты қалай таңдаймыз? Баланың дұрыс мамандық таңдауында ата-ана мен оқытушының алатын орны қандай? Жастәурен бағдарламасының бүгінгі саны дұрыс мамандық таңдау жайлы болмақ. Гүлшат Сайлауханқызы, 11-ші сынып оқушысы. Таңдаған пәні қазақ әдебиеті. Болашақта журналист болуды армандайды. Мен кішкентай кезімнен, яғни бала кезімнен, 5-ші сынып оқып жүрген сәтімнен бастап журналист болуды армандадым. Анам әрқашан теледидар көріп отырғанда, сен де осында жүргізсең қандай әдемі болатын еді деп, сол уақыттан бастап алдыма мақсат қойдым. Үлкен жарыстарға қатыстым, шараларға қатысам, аптасына 2 рет журналист болу үшін үйірмеге барам. Соның арқасында ЕНТ-ге кіру үшін де, ОБТ-ға кіру үшін де жақсы бал жинау керекендігін түсінем. Сол үйірмелердің арқасында мен арманыма бір табан болса да жақындай түскендеймін. Аида Қыранбай, 11-ші сынып оқушысы. Таңдаған пәні география. Болашақта мұғалім болуды армандайды. Мұғалім болған ұнайды. Менің ата-анамның ойы бұл себепте екі жақты болып тұр. Негізінде ата-анам менің қазақ әдебиеті пәнін таңдап, журналист болғанымды қалаған еді. Бірақ өзімнің жүрегім осы мұғалім деген мамандықты қалайды. Менің аты жөнім Есім Сапархан. Мен 10-ші сынып оқушысымын. Мен осы болашақта әскери адам болғым келеді. Және де осы әскери адам болған болу үшін мен дүниежүзі тарихы пәнін таңдаймын. Бұл менің бала кезімдегі арманым болып табылады. Менің аты жөнім Сарт Талғат. Мен 10-ші сынып оқушымын. Менің таңдау пәнім химия. Болашақта менің тіс дәрігері болғым келеді. Тіс дәрігері болу себебім менің ағам осы дәрігер. Соған ұқсағым келеді. Менің болашақ мамандығым режиссер-аниматор. Алайда менің таңдау пәнім бұл мамандыққа әсері жоқ, себебі біз шығармашылық экзамен тапсырамыз. Егер де мен режиссер-аниматор болсам, мен қазақ батырлары туралы аңыздарды мультипликацияға түсіретінен, және батырлар жайлы мультфильмдер түсіретінен. Оған себеп қазіргі жастар тарихқа онша көңіл бөлмейді. Және тарихи мультфильмдер түсіру арқылы қазіргі тарихты дамытқым келеді. Менің есімім Шекербек Асыл, мен 11-ші сынып оқушысымын. Менің болашақта таңдап отырған мамандығым фармацевт-технолог. Ол үшін мен биология-химия пәнін таңдаймын. Өзімнің мамандығым дәрі-дәрмекті ойлап жасау болып табылады. Аты жөнім Сафиолаев Жасылан, қазір номер 2-ші жалпы білім беретін мектептің 11-ші сынып оқушысымын. Болашақта қазіргі таңдау пәнім физика. Себебі болашақ мамандығыма байланысты. Ал осы жылы белгілі бір себептермен ОБТ-ға бармаймын деп шештім. Ал болашақ мамандығыма келетін болсақ, верстальщик, яғни IT саласында жұмыс жасаймын. Кішкентай кезімнен бастап айтатын актер боласың деп. Бірақ өскен сайын білмеймін қазір. Актерлік онша қабілетім жоқ па екен, сондықтан басқа мамандық таңдадым. Иә, жақсы маман өз ісінің шебері болу үшін таңдап жатқан мамандығымызға қабілетіміз қаншалықты сай, сол мамандықты игере аламыз ба? Бұл жөнінде де ұмытпағанымыз абзал. Оқушылардың дұрыс мамандық таңдауына мектеп психологының да тигізер пайдасы зор. Арнайы сауалнамалар арқылы баланың бейімін анықтап, оның қай маман иесі болуға мүмкіндігі басым екенін түсіндіріп, бағыт-бағдар береді. Мынау мектеп бітірушілердің мамандық таңдауы бойынша Д-Галан тесті бар. Ол 42 сұрақтан тұрады. Әрбір мектеп психологы сонымен жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде әрбір баланың шара қолданғыш, реалист, интеллектуалды, конвенциалды әртістік типтерге бөліп, оның ішкі жан дүниесінің неге бейім, неге қабілетті екенін анықтап, сынып жетекшілерімен тығыз байланыс орнатып, сынып жетекшілерін айтып, сол баланың сол салаға қызығушылығын арттырып, білімін арттыру.
сол арқылы ол сол саланы жақсы меңгеріп білімін арттырғаннан кейін, ол кейін сол саланы таңдаса, ол одан шаршамайды және де сол мамандықтан үлкен бір жаңалық ашады. Сен өзіңнің болашақ мамандығыңды таңдамас бұрын, тағы да бір өте маңызды сұраққа жауап беруге тиіссің. Бұл жұмыс маған не береді? Көпшілігі жоғары еңбекақы алғылар келеді. Шындығында кейде ол да жұмыстан адам күткендей қуаныш сыйламайды. Өйткені адамға даму, жаңашылдыққа ұмтылу тән. Ал мамандық алып, кәсіпті игеру үшін оқу орнын таңдау керек екені түсінікті. Бұл жерде неге назар аудару керек? Кез келген оқу орнының басты құндылығы оның оқытушылық құрамы. Мамандарды қалай дайындап шығатындықтарына және кәсіби шеберлігіне аса мән берген жөн. Біз әрбір жалпы білім беретін мектеп колледждер мен жоғарғы оқу орындарымен тікелей тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасаймыз. Ол жердің мамандары біздің оқушыларға келіп, өздерінің мамандықтары бойынша, ол мамандықтардың ерекшелігі бойынша толық мағлұматтарды оқушыларға береді. Бере отырып, олардың ертеңгі мамандықтары бойынша қандай қызмет атқара алатындығы туралы ақпараттар өсіреді. Және әр ауданда базалық мектептер бар, сол базалық мектептерде кәсіптік бағдар беру кабинеттер жұмыс істейді. Бұл да Алматы қаласының білім басқармасының жасап жатқан жұмыстарының нәтижесі. Мектеп әкімшілігі және ата-аналардың және пән мұғалімдердің тығыз байланыстылығының арқасында оқушыларға тағы да ата-аналарына жиналыста жыл бойы бағыт-бағдар беріліп отырады. Мамандық таңдау алдында кез келген жасөспірім ең алдымен ата-анасынан көмек күтеді. Алайда көп ата-ана балаға кеңес берерде мынадай қателіктерге кезігіп жатады. Бұдан бұрын ертеректе колледжге бару деген сөз болатын болса, біздің қазақи ұғым бойынша барлық баласы жоғарғы оқу орнына түссе екен деген ата-ананың бір тілегі болатын. Ол бала сол мамандықты игере ме, игере алмай ма деген бір қиыншылықтар туған. Екінші мәселе жаңалысатын әр баланың даму ерекшелігі әр басқа, олардың қабілеті әр басқа. Бірақ ата-ана барлық баласын юрист қылғысы келеді, ішкі істер қызметкерлері қылғысы келеді. Немесе түк жоғын жаңағы педагог қылғысы келеді, мұғалім қылғысы келіп жатқан жайы бар. Мұғалім қылғысы келетін себебі бар. Өйткені ауылды жерде мұғалімдіктен, дәрігерліктен басқа жұмыстың жоқ екендігі белгілі. Әу баста сол мамандықтың кішкентай кезінде сол сүйікті мамандығыңды таңдап алып, соны армандап жүріп, сол жұмысқа баратын болсаң, онда сенің мамандығың өзің үшін де жаңа жақсылық, басқаға да жақсылық бере аласың. Кейбір кезде біз аламызда мынандай мамандыққа барсын, баламыз бухгалтер болсын, немесе юрист болсын, немесе жаңағы үлкен бір финансовый бастық болсын деп жібереміз де, ауыл баланың жұмыс істегісі келмейді. Бірақ оны бітіргеннен кейін ол сол жұмыс істейді. Жұмыс істегеннен бар, ол ертең ақша таба бастайды да, жаңағы не басқашаға бұрылып кетеді. Сүйікті мамандығынан жұмыс істеген адам, ол аз ақшаға да жұмыс істей алады. Мысалы, сүйікті мамандығында жұмыс істеген адам, ол бақытты болады өмірде. Мен өзім сөйтіп ойлаймын. Сондықтан да ол әр адамның өз мамандығы арамдыққа итермеу керек. Врач бол деп, дәрігер бол деп, оны күндісін тепкілеп оқытқан бала 10 жылдан кейін бар ол дәрігер болады, әкесінің шешесінің несін ренжітпейді. Бірақ ол жақсы көрмеген бала ол адам емдей алмайды. Мысалы. Оны кейін 10 жыл өмір, 5 жыл өмірден кетеді. Бірақ ақыл айту бізден. Бала мүмкін былай болатын шығар деп. Мысалы, қызым менің жаңағы шетелге барып, шетелде оқиым, шетелдің жұмыстарын айтты. Менің қызым айтты: "Сен шетелде не қыласың? Сол оқу бізде де бар." Сол оқуды. Оқуды оқып бітіру ол мақсат емес. Мақсат жақсы маман болу. Сондықтан да мен оны қазір осы жерде оқып жатыр. Баланы ең алдымен еңбекқорлыққа тәрбиелеуіміз қажет. Мамандықтың жаманы жоқ, тек жасаған ісіңді жақсы көріп, жауапкершілікпен қарап, адал істеуге үйретуіміз керек, дейді ғалым, қоғам қайраткері Асылы Османова. Қазақ психолог болмай, тест жасамай-ақ, Құдайға шүкір даналары дараланып, ғалымдары да, білімдарлары да, ханы да, осы ұлы даланы ғасырдан ғасырға асырып, билеп келген қазақтың хандары, билері. Міне бүгінгі елімізді әлемге танытып, билеп отырған тұла бойы сұлулыққа, жан дүниесі жылылыққа толы елбасымыз, ұлт көшбасшы, кемеңгер саясаткер Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ол Назарбаевтың бала кезінде
менің президент болады деп ешкімде ойлаған жоқ шығар. Бірақ тағдырдың жаратқан кезде әркімнің өзіне беретін тартатын сыйы, тағдырдың сыйы бар. Ол сый, яғни адам болып дүниеге келгеннен кейін сенің бойында алдымен адами асыл қасиет болу керек. Елбасымыз бала кезінен ана оттың ортасында өсіп отырған адам ғой. Ол деген ол адамның ол еңбек қорлығы. Мамандық бұл біздің ақылмен сүретін өміріміз. Өзімізді қызықтырған саланы игере білсек, және сонымен бірге өзімізде дамысақ, сонда ғана биікке жетеріміз сөзсіз.